Армысыздар кітап сүйер қауым, кімі арнасында сіздермен бірге кітап оқу бағдарламасы және мен Айжан Шакенова. Бүгінгі шығарылымды жаны нәзік, тәні сұлу әйелдерге арнаймын. Алғашқы кезекті жақында ғана жарық көрген «Сен жалғыз емессің» атты туындыға берейік. Өз өмірін өзгерткісі келетін, бірақ неден бастайтынын білмей жүргендерге арналған кітаптың авторлары Роза Шербаева және Лаура Сейітбек. Қыз-келіншек даму академиясының негізін қалаушылар бұл еңбегінде жаны жабырқағандарға қолдау көрсетіп, ізденісте жүргендерге бағдарлаушы болуға тырысқан. Кітап 5 бөлімнен тұрады және өзгерісті өзіңнен бастауды, жағымсыз ойларды нұрға айналдыруды, қолдағы бағыңды бағалай білуді, қуануды және дұрыс ойлауды үйретеді. Келесі екі кітап Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, танымал тележүргізуші Ләйлә Сұлтанқызымен жазылған. Менің екінші кітабым атты баспадан шыққан алғашқы туындысында автор өзі кездескен қиындықтар мен сынақтарды қалай жеңгені туралы өмірлік тәжірибесімен бөліскен. Сондай-ақ, бұл кітапта ол әйел затына арналған дұрыс тамақтану, артық салмақ тастау және тағы басқа кеңестерді, маңызды мәселелердің шешімдері мен өзінің еш жерде айтылмаған құпияларын баяндаған. Бүгінгі топтамадағы Ләйлә Сұлтанқызының екінші кітабы «Әйел» деп аталады. Қазақ халқының әйелдер қауымы арасында үлгі тұтарлық тұлғаға айналған тележүргізуші бұл кітапты оған келіп түскен сұрақтарға жауап ретінде жазған. Кітапта ешбір ақыл, кеңес айтуды кезіктірмейсіз. Мұнда еліміздегі үздік психолог, гинеколог және мамолог мамандарының тұжырымдары мен өмірлік қиындықтарға тап болған 123 әйелдің хикаясы баяндалған. Әйел туындысы қоғамда еркін айтыла бермейтін зорлық-зомбылық, алып қашу, алдау сынды мәселелерді ашып, нәзік жандылардың денсаулығы мен психологиялық жағдайына байланысты тақырыптарды өрбітеді. Автордың бұл еңбегі әйел затына байланысты барлық сұрақтарды қозғап, сол сауалдарға жауап табуға көмектесері анық. Кітаптар тізімі осымен аяқталды. Сіздермен бірге болған Айжан Шакенова, кітап оқудан жалықпайық, амандықта жолыққанша.